Қоғам және мемлекет қайраткері, ұлт қауіпсіздік қызметінің ардагері, білікті офицер, генерал-полковник Сәт Тоқпақбай 85 жасқа толды. Тәуелсіздік алған жылдары бұл кісі мемлекеттің қауіпсіздігіне, шекараның беріктігіне, президенттің ұлттың амандығына бірден бір жауапты болған тұлғалардың бірі, бейнетін зейнетін көріп отырған генерал жастарға білген үйретуден, қорған саласындағы офицерлерге тәжірибесімен бөлісуден бір сәтке де жалыққан емес. Тәуелсіз Қазақстан тарихындағы 4-ші қорғаныс министрі өзінің қиындығы мол мансабын Алматы облыстық прокуратурасының тергеушісі қызметінде бастаған. Одан әрі осы салада ұзақ жылдар бойы қажырлы еңбек етті. 54 жасында 1993 жылы ұлттық қауіпсіздік комитетінің тізгінін ұстады. Генералдың тұсында құрылымның негізгі іргетасы қаланды десе де болады. Себебі контрбарлау, мемлекеттік құпияларды сақтау, экономикалық қауіпсіздікті қамтамасыз ету бойынша толайым жұмыстар атқарылды. Ал 1999 жылы Сәт Тоқпақбаев қорғаныс министр лауазымына тағайындалды. Ардагердің сөзінше қызметінің екінші күнінде-ақ басшылар қоңырауға жауап бермейсің деп ескерту жасаған екен. Тәуелсіздік алған жылдар оңай болған жоқ. Елдің қауіпсіздігіне, шекараның бекемдігіне жауап беретін қорғаныс министрлігінде тіпті телефон байланысы үзіліп қалатын күндер болды. Оның басты себебі артық қаржы жоқ. Бұл сол кездегі қиындықтардың бір бөлігі ғана. Осының өзі еліміздің экономикасы қандай деңгейде болғанын көрсетеді. Тоқырау жылдары әр мемлекеттің ең бірінші көңіл бөлетін қорғаныс саласына да қаржы жетпей ведомство өлместің күнін кешкен уақыттар болған екен. 2000 жылдардың ортасында министр Тоқпақбаев әскери округтерді қайта құру жұмыстарын бастайды. Сондай ақ генералды еліміздегі әскери оқу-жаттығу жиындардың атасы деп те атайды екен, себебі оның тұсында республикада ең алғаш халықаралық жаттығулар ұйымдастырылған. Елдің бәрі ойлайды, енді бұл өте қатал министр болды ғой. Тәуелсіздіктің ең қиын кезінде министр болды алғашқы жылдар. Одан кейін оның үстіне енді барлық мына құқық қорғау органдарын құрды ғой енді. Өте үлкен органдарды құрғаннан кейін бұл кісіден бәрі аяғын тартады. Маған да кейде айтады, өздерің осы сөйлесесіңдер ма, өз үйде қалай дейді. Өте жайлы адам. Сонан кейін адами қасиеті өте парасатты, өте жоғары, балаларды өте жақсы көреді. Сондай ақ білікті министрдің тұсында елімізде алғашқы әскери доктринада қабылданғанын көбісі біле бермейді, ал республикалық гвардияны басқарып тұрған уақытта ол саланың құрылымын толық өзгертіп, жауынгерлік жаттығу ұйымдастыру туралы ережелерді де бекіткен. Қарулы күштер мен түрлі құрылымдарда жарты ғасырға жуық уақыт еңбек еткен Сәт Бесімбайұлы 2007 жылы зейнетке шығып, 9 жыл мәжіліс қабырғасында депутат болып сайланған. Адамгершілігі мол, білімі мықты, нақты осы кәсіпқой азамдар болады ғой, нақты әскер. Жастарға өнеге ретінде осындай ұйымшылығы, патриоттық, ұлтшылдық сезім тарапынан бұл кісі расында үлгі болуға лайық. Мерейтой қарсаңында Сәт Тоқпақбаевқа Ақорда төрінде халық қаһарман атағы берілді. Осылайша ардагер ел тарихындағы мұндай мәртебеге ие болған 37-ші азамат ретінде тарихқа енді. Сондай ақ алтын жұлдыз ерекшелік белгісі мен отан орденінде Қасым Жомарт Тоқаевтың өзі табыстады. Салтанатты шарада мемлекет басшысы арнайы сөз сөйлеп, Сәт Тоқпақбаевты қалың жұртшылық құрметтейтінін, оның еңбек жолы ел өмірімен тығыз байланысты болғанын атап көрсетті. Енді ғана тәуелсіздік алып дербес мемлекет болған жылдары аса жауапты міндеттерді атқаруға білек сыбана кірісіп кеттіңіз. Сіз ұлттық қауіпсіздік академиясын қайта құруға атсалыстыңыз. Сол арқылы білікті мамандарды тәрбиелеп шығаруға зор ықпал еттіңіз. Ал Сәт Тоқпақбаев өзінің еңбегіне осындай құрмет көрсеткен президентке өз алғысын білдірді. Сондай-ақ Қасым Жомарт Тоқаевтың әділетті Қазақстанды құрудағы бастамаларын толық қолдайтынын мәлімдеді. Қайыркен Отыншы, Еуразия, 1-ші арнасы.